Ердің екі сөйлегені өлгені. Уәде бермеуге тырыс. Әйтпесе сөзіңде тұр. Қысқа нұсқа сөйле. Даусың анық болсын. Көп тыңда, аз сөйле. Сөзіңнің артынан ісіңмен үлгеруге жаныңды сал. Өсек айтылатын жерде болма. Кездейсоқ болған жағдайда қосылма. Кесіп тастауға тырыс. Таспен атқанды аспен ат, жеңісің. Содан кейін алшақ жүр. Ренжітпе. Шүйлі қарғыс иесін табады. Ешқашан мақтанба, жұрт мақтасын. Өзіңді сыйла, өзгелер сыйласын. Күнде өзіңе есеп бер. Өзіңді өзің тәрбиелей бер. Құмар ойын әлсіздің әлегі, мықтының рухы биік, денесі шымыр. Үйретерім ол, мықтылардан ұстаздарың болсын. Бірақ ешкімді пір тұтпа. Сыйлағанның қолы бол. Кішірею, төмендеу емес. Ең алдымен өзіңе өзіңнің көңілің толатындай өмір сүр. Саяхатта дүниетанымның аясы кеңейеді. Қайтарымынан үмітті болсаң, жақсылық жасама. Жүйкең әлі талай қажет болады. Болмашыға тоздырма. Шешуші сәттерге бапта. Бойжеткеннің көңілін оңай жаулағаныңа, онымен болғаныңа шаттанып, сөз қылма. Ерлік емес. Уайымға салынудан алшақ бол. Арбада сынбайтын өгізде өлмейтін шешім қабылда. Тез шешім қабылда. Тәуекел түбі жел қайық, жүзесің де өтесің. Уайым түбі тұңғиық, батасың да кетесің. Уәзір мықтының тірлігі жеңіл. Мықтысын таңда. Сырыңды ешкімге алдыртпа. Екі ел аузыңа сыймаған сөз өзгенің 32 тісінің арасына тіптен сыймайды. Мүмкін нәтижелерін елестетіп көр. Нәтижесі ұнамаса, келіспе. Өкпелеме, өш алма, санасына бер. Аллаға тапсыр. Қыран құстай қырағы бол. Өзгелерді өзіңдей көрме. Пенденің пендеден айырмашылығы адамгершілігі мен білімінде. Таны, оқы. Өнерді үйрен. Мамандығыңда мықтысы бол. Жер қозғалмаса, қозғалмайтын сабырлы, зіл бол. Өміріңнің сапасына тек сен жауаптысың. Апаңа, қарындасыңа қорған бол. Тұрмыста болса да, өз күйеуі қорғаны бар деме. Сенің орның тым бөлек. Ең жақсы сыйлықтарды апаң мен қарындасыңа, әйеліңе жаса. Маған сыйлағаның болсын. Үйленуге асықпа, жар таңдаудан жаңылма. Ұрпақ тәрбиесі 50% сенің мойныңда. Ұлың өзіңнен озатын болсын. Қызың саған қарап, серігін тауып, бақытты болсын. Ер адамның аз міндеттерінің бірі отбасын асырау. Саған сенгендерге еш нәрседен таршылық көрсетпе. Барлық жақсы қасиеттің діңгегі әдептілік. Барлық жақсыны әдептің үстіне орнат. Кім қанша төмен түссе де, сен өз биігіңде қал. Мықты болсаң, әйелге барып дәлелде. Балаларыңның анасын бақытты етіп өт. Жарыңның саған риза болып өткені мен үшін ұлы мадақ. Өмірде жолың болсын балам. Ақ жол тіледім. Аман бол.